Zombie apocalypse. Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Бери Гезет. Бүгінгі видеода мен деген алдағы пландар жайлы айтатын боламын. Ал біз бастаймыз. Яғни алдағы пландарға келетін болсақ, алдағы пландар, яғни ең алғашқысы, яғни менің каналым, яғни қазір екі канал бар. Оның біреуі не, яғни осы планшеттегі каналым, екіншісі ана телефондағы каналым. Яғни алдағы уақыттарда мен түсіруім де мүмкін. Екі платформада, яғни телефонмен және де планшетпен де түсіруім де мүмкін. Және де қызықты монтажбен түсіруім мүмкін. Және де осылай керемет қылып түсіруге тырысамын. Және де яғни простой түсіргім келмейді менің, себебі просто РПС істесең, ол біртүрлі болады екен. Және де яғни 1.5-те түсірсем, яғни аспансыз болады, ал 1.19-да, короче, РП-мен түсірсем, ерекше болады да. Так, мына пацан, короче, істейді. Мына пацан ноль етіп жатыр екен. Так, біз тақырыптан ауытқымайық. Так, тез тез мына раш етейік. Мына секіріп тұрып мына жақта жасайық. Так, кроватын сындырсақ. Все, кроватын сындырдық. Анау қазір біздікін сындырып алады. Біз тез мына жақтан нені алайық, тез жүретінді. О, достар, қапты. Вот, келесі каткаға, короче, жалғастырамыз. Міне біздің достар, міне біздің келесі катканы жасап отыр. И және де яғни планшетпен түсіргенде удобно да, яғни планшетпен, анау мынаумен. Бірақ та міне Wi-Fi жаман қатады, яғни қатқанда, яғни бірінші рет шығарып жібереді, анау мынау. Ал телефонмен түсірсең, біраз болсын не болады, яғни кішкене қататыны бар енді, қатты қата бермейді. Және де алда пиар алып дамуым да мүмкін, яғни пиар сатып дегендей, если дамып алда МКП-де жақсы дамығым келеді. Так, тез мына жаққа, центрға жетейік. Мына жаққа секіріп жете салайық. Так, все, мына жақтан золото алып алсақ, золото осы алсақ. Все, енді біз мына жаққа келдік. Енді өзімізге мынаны алсақ, енді тез жүруге, и сабақты алсақ, оқты. И міне алдағы неде, короче, РП-мен түсіретін боламын. Себебі РП деген біртүрлі екен. Короче, аспансыз анау мынау түсірсең, короче, көзге біртүрлі көрінеді екен. Және де алдағы уақыттарда кланға кіру ойым бар. Клан, Касторм деген, мен ол жақта пролар ойнайды, иә, білемін. Мен про болуға тырысамын. Так, мына пацан мына жақта кроватын застройка етіп жатыр. Так, біз былай атамыз да, автобус атамыз. Так, мына пацан кете ғой. Все, мынау пацан минус. Енді шығуға қалды. Так, бірдеңке болды менде. Все, достар, короче, ұттық. Ал енді, достар, иә, яғни Касторм деген клан бар, яғни қазақтар ше нолик ашқан, яғни соған кіру ойым бар. Яғни оған, короче, PvP скилл керек болады. Не, оған да көп тренка керек болады, яғни оған да көп уақыт кетеді. Не, не, точнее, үлгермей көп уақыт, себебі сабақ анау мынау да бар, и плюс тренировкалар бар. Не, ол PvP. Яғни мен тырысамын, яғни уақыт табуға және де қызықты не істеуге, видеоны қызықтыруға, басқа қылуға, короче, тырысатын боламын. Иә. Так, енді ойынға оралсақ. Тез мына заттар алып алайық. Так, мына жақтан железо алайық та, мына жақтан золотые ботинки алып алсақ и тез жүретін. Және де автомост алайық, кирка алып алсақ. Все, енді кеттік. Осылай, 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 осылай блоктар қойып жүре берейік алда. Ё-моё, қалып кеттім. Қазір бізге тез тіру керек. Анау пацан несін, кроватын застройка етіпті. Тез мына жақта заттар жақтан да барайықшы сол пацанға. Мына жақтан тез тез заттар алайық. Так, енді меч алып алайық та, анау пацанға барып, короче, кроватын бұзып и анау минусовать етіп тастайық. Өзімізге автомост алып алайық та и блокты алып алсақ. Все, енді кеттік. Иә, яғни маған алдағы уақытта микрофон алуға тура келеді, себебі микрофонсыз озвучка істесең, некачественный шығады да. Қазір менің дауысым некачественный шығып жатса, онда комментке жазып кетіңдер. Ана пацанды қуатсақ. Так, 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 на читер ма, тез болады ма? Все, анау минус. Так, тез тез кроватын сындыру керек. Все, так, пацан, бері кел. Читер ма анау, қалай қалай? Все, достар, минус, гг. Ол, достар, сендермен бірге бұл мен, Берин. Амандықта жүздескенше, қош болыңдар.